Демес сілкіндірген халқараны анарда нағыз ақын бар талабы. Оралда оза шапқан 15-інде ақын ол рухы үстем нар талабы. Қонақ қызды түсірген уысына орал сенің жүгауыр арқаңдағы. Сабақтасқа айталсаң ұнам дәзіл, Алтайдың халқы отыр алқағалы. Орал Бөкбайұлы менен Тарбағатай аймағынан арнайы шақырылған ақынымыз Анар Бәделханқызының айтысын тамашалайсыздар. Артық тұрып бір көрсін айқаяға, қалғанларға, ағайын алақайлы арландарға, сен жаңағы апаң тасылау ішпен оқсап бір отырсаң заңғарларға, мен жаңағы атамша ақ сәлдемен, мен жаңағы атамның жолын беріп, ақ сәлдемен отырсам арман бар ма айқаяға? Мынау анар мәлде аймасыра, баянның түсіп алған айнасы ма, жылап тұрып жыр жазған жұматайдың мағылдыр ақтаратын ләйласы ма, пері қызы бек тұрып өп жүрмесін ертесіне түспейін айласына, оғалде аңыздағы әлша қадыр бабамның ақ бұлғысы саймасыра, не де болса көрейін сілкілесіп, отырмаған оқшайды жайғасы ма айқаяға? Анарда мықтақын қой ойлап тұрса, болмайды мықты қызға қоймақ тұрса, әсілгі әріптесін гүлсін ает, келмеді алдап бізді жайлап құрса, келемін деп келмей қойды, көшем деп көшмей қойған аймақты сабай қаяға. Әлемді сыйғызардай қауызына, мен шындап кезіктім бет ауылына. Күлімсіреп қарсы алсаң мен кетеді бірінші рет келгенде ауылыңа. Әр айтысып бір жағы асаба боп жағып та тұрсың бүгін қауымыңа. Бір күнде мұнша көп сөз сөгіп жатқан, шынында обал екен аузыңа. Оралау мағанда бір қараш күліп, жатыр ғой шапалағын алаш тұрып. Таңертең сүйем деп ет балғын бегі, оны да қойды маған жанастырып. Оралды аузыма апқап едім, бұны да шығарыпты жарастырып. Айналдырған анардай бір қызына, қойған ай қосқарғаны таластырып. Сен орал мені көрсең қуанасың, жылап тұрған жеріңде уанасың. Басқа қыз мың жұмсаса бір баспайсың, мен әйтеу бір айтқанда тіл аласың. Студент айтысында әлек салып, 20 минут әренге шыдағасың. Әзілдің орнатам деп мұнарасың, бүгін тағы не пәле шығарасың. Жамалханның қызы деп сынап көріп, әдемі кескелі шыт сұрағасың. Бүгін саған беретін ештемем жоқ, бүгін тағы немене сұранасың. Жырыңа жерисініп көктің атын, толағай өлеңіңді төктің ақын. Оның рас бір кезде сұт сұрағам, өлмесін деп достығым тек мұратым. Пайда көрсем деген жоқ сүріндірсем, қарсыласты айтыса бет қылатын. Қылт еткен жібермес қырансың жөніңде бір бұл жаққа бет бұратым.
Даярлаган бірдемен бар мәделде, тағы да алып шығып тек қылатын. Бірақ енді ештеме сұрамайым, сұратпай-ақ бересің тек қылақын. О кезде жас бала едің, жаңа шыққан сұрығып алдың, енді тек бұзақын. Қазіргінің қыздар ай сұрай қалса, бірдеме берсек екен деп тұратын айқай ақыл. Қасиетті құт беделім, сол қасиет ізіммен нық келемін. Нарша жүгін көтердім бір аймақтың, көтеремін халықтың жүктегенін. Әттең шіркін сырмақтың ойуындай, жырымның түспеген айнық бедерін. Әдейі іздеп келдім тарағызша, білдіртіп айтарымның бітпегенін. Әлияша айқасқа шақырамын, ағудайла алдымнан күткен елім. Өзі келіп соғылып өледі деп, қоянды тал түбінде күтпегемін. Ағалар бүгін мені сенсіретпек, анарғыз елдің сәнін келтіретпек. Балғын сүйем деп есті шығарып ек, бұл мені лақтырам деп жеңдіретпек. Бір келгенде аямай қонақ қызды, әлдері келгенінше тентіретпек. Бүгін бәрің жабылып не жетті өзі, мал көрмеген қуалап өлтіретпек. Уақыт мына маған чектімедің, сен соншалық бір маған кектімедің. Қонағымсың, я мен құрметтейін, қоржын толы Алтайға кеп тұр едің. Күлбірем серуендетем, сейілдетем, мекені біздің Алтай тектілердің. Қаршаңғының апарып алаңына, барсаң бүгін шаңғысын тептіремін. Қорғансаң қолтығымнан сүйеп жүрем, қолдансаң қол аяғым епті менің. Алаңға түсеміз естелікке, біріндей боп шекпенді шектілердің. Ұзағанда сырғанап ойларсың сен, бала көңіл қыз ғой деп көп күлемін. Онан соң алып келіп нарар көшке, көрсетем көркем қала кешкіремін. Сол түскендей машық қып атам жүрет, астында қап көрмеген ешбіреудің. Сәлем көріп баталы болдысыден, сайыстап белін үзген бестілердің. Соның бәрін көрген соң тамашалап, өзің де білесің ғой кешкірерін. Көлеңкеміз ұзарып екеміздің, батыстан байғызыны естілерін. Үйіне қабдеш атам ертіп барып, ініме кебісіңді шештіремін. Асылдың сынығындай қартабызға, ғасырдың шежіресін шеткіземін. Аламның кірпігіндегі аққырауын анамның мейірімен кепкіземін. Мұны осындай күтсем мен кеткін келмей, келеді көңіліңмен көп түрегім. Емілде мұңды өмір сүргеніңше, ертісте жүрсем дейсің тек бірер күн айқаяға. Құлатып алсаң қайтесің, қаршаңғыдан жығып ап жылатып алсаң қайтесің. Апарған жерің тау емес, шоқ болып қалса қайтесің. Біз барғанда қабдеш атаңыз жоқ болып қалса қайтесің. Есік
өзіңізді шешерініңіз тіл алмай қойса қайтесің, шалып ұрсып апаңды шығармай қойса қайтесің. Қыраны болар қияның, балапан едің ұяның, жетпей қалғаның болмаса тәп-тәтті екен қиялың. Емілдің ар жағынан келген елі жатыр ғой көркем жырым елге беріп дөңгелек санарың ай, жымиып қарадың ай, биыл сен пәле болдың анарым ай. Ұзабып қарадым ай, бұзылып қамалым ай, бәрімізді қырқыстырған анарым ай. Құласаң 2 метр қарға түсіп, білерсің көздің жасы боталарын сіркіп. Не қолың не жамбасын сынар бәлкім, көз жасына аман қалып ата-ананың сіркіп. Сонан соң емханаға, сонан соң Мұқсын ағам таңып берет, әйгілі оташысы осы араның шіркін. Қазақи еммен емдейд біздің Алтай, суы мен шөбін беріп тошаланың шіркін. Үйінде қабдеш атам жоқ боп қалса, мен рас сабырлымын, тосаламын шіркін. Болмаса мынау елге ортағылмын, біреуінің үйіне ай апарамын шіркін. Мөп-мөлдір жанарым ай, оқтың банарым ай, осылай істесем жоқ амалым ай. Алтай талай істі тындырған жер ай, көсеге көгертетін гүл қылған жер ай. Ұлдарын ар үркешке алып шығып ей, сан қыздың аяқтарын сындырған жер ай. Ниетіңіз не деген жаман еді, ниетіңіз ай. Бұл Алтай ат аяғын шалдырған жер ай, мықты мен ұлыларды нар қылған жер ай. Мұқсындай дәрігері елге әйгілі ол, жас қыздар жамбастарын таңдырған жер ай. Ел аман бол, осыны айтып жатқан сен аман болар. Орал Бөкбайұлының соңғы қорытынды нөмірі 8/98 нөмір.